Рухани жаңғыру аясында Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасының парасатты және зияткерлік қоғам бағытын іске асыру мақсатында тұлпар мініп туалған атты байқау ұйымдастырылды. Жамбыл облысы білім басқармасының ұйытқы болуымен додада талапты жастарға мүмкіндік берілді. Аталған байқауға қатысып айтқан тілшіміз Жалғас Орынбасар жалғастырсын. Байқауға аудандық қалалық кезеңіне қазақ халқының батырлық эпостарының бірі ер едіге жырын жатқа оқып, тарихи оқиғаларды біліп бойынша 279 мектептен 688 оқушы өз бақтарын сынаған. Іріктеуден іркілмей өткен 40 оқушы облыс кезеңге жолдама алған болатын. Білім сайысының басты мақсаты өскелең ұрпақты қазақ халқының рухани асыл мұрасын, халық поэзиясын, қазақ тілі мен әдебиетін зерделеуге ынталандыру. Жамбыл облысында Нұр Отан партиясының қолдауымен 6-10 сынып оқушылар арасында тұлпар мен туалған атты едіге батыр туралы жырын жатқа айту бойынша байқаулар ұйымдастырылды. Байқау үш кезеңнен тұрды. Негізінен мектепішілік, аудандық, қалалық және облыстық. Бүгін енді облыстық байқауға 40 оқушы қатысуда. Ендігі бұл біріншіден жастарымыздың бос уақытын тиімді пайдалануы, шығармалық шылықтарын шыңдау, өзіміздің тарихымыздың ауыз әдебиетін насихаттауды, шығармашылықтарын дамыту мақсатында ұйымдастырылып отыр. Іріктеу кезеңдерінің жұмысын үйлестіру бойынша облыстық және аудандық ұйымдастыру комитеті құрылды. Қазылар алқасына Нұр Отан партиясының облыстық мәслихатынан тарихшылар, ақын жазушылар, филологтар мен журналистер шақыртылды. Бұл енді әрине бұл мерекеде бүгінгі негізгі мақсаты өзіміздің халқымыздың тарихи құндылықтарын естен шығармай сақтап қалу, мына жас ұрпаққа соны сіңіру мақсатында өткізілген. Бұл жерде едіге батырдың этнос эпостарының жатқа айту және де қойылған сұрақтарға жауап беру мақсатында оқушылар арасында өткізілген байқау нәтижелі болды деп есептейміз. Қазақ әдебиеті мен тарихы ұштасатын білім бәйгесінен оза шапқан жарыс жеңімпаздарына бірінші, екінші және үшінші дәрежелі дипломдар беріліп, қаржылай сыйақылар табыс етілді. Оқушыларды сайысқа даярлаған ұстаздарда марапаттан шет қалмады. Жалғас Орынбасар, Азат Байдемиров, Жамбыл Ньюс.